Баршаңызға сәлем. Бүгін өте дәмді салаттың жасалу жолымен бөлісемін. Бізге піскен тауықтың жұмсақ еті қажет болады. Етті төрт бұрышты етіп тураймын, бірақ ұсақтап турасаңыздар да болады. Өз қалауларыңыз бойынша. Етті турап болғаннан кейін ыдысқа салып шетке қойып қоямын. Содан кейін піскен жұмыртқаны тураймыз. Мен бұл салат үшін 4 жұмыртқа алдым. Жұмыртқаны да 4 бұрышты етіп тураймыз. Бұл салат өте тойымды және дәмді болып келеді. Тек бұл жерде тауықтың етімен жұмыртқаны пісіру керек, ал бұлай жасалу жолы көп уақытты алмайды. Турап болғаннан кейін жұмыртқаны тауықтың етіне ыдысқа қосамыз. Содан кейін қиярды тураймыз. Қиярды мен ұсақтап тураймын. Негізі менде қияр кішкентай болғандықтан мен ортасынан бөлдім де ұсақтап турап жатырмын. Егер сіздерде үлкендеу қияр болса, 4 бұрышты етіп турасаңыздар болады. Қиярдан кейін бізге кукуруз қажет болады. Кукурузаны осы ыдысқа саламыз. Және үккіштен сырды өткіземіз. Өздеріңізге ұнайтын сырды қоссаңыздар болады. Бірақ сыр қатты жұмсақ болмасын, кішкене қаттылау болған дұрыс. Барлығын ыдысқа салғаннан кейін майонез қосып, жақсылап салатты араластырамыз. Егер майонез ұнамаса, майонездің орнына қаймақ қоссаңыздар да болады. Салат дайын, өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Осы рецепт бойынша дайындасаңыздар, видеоның астына комментарий жазып, лайк басып, және каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Гүлфия, баршаңызға ас болсын.